Назым Басқынбаева, Қазақстандағы ең танымал продюсер Баян Есентаеваның құрған жобаларының топ директоры. Кешью Алау Лашын тобының жетекшісі. Республикалық Қазақ аруы байқауының ұйымдастырушысы. Қайырлы таң, Назым, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош келдің студиямызға. Қаңғы, қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Назым, біздің білуімше осы қаңтар айында Қазақ аруы 2016 байқауына іріктеу өтті, я? Алматы және Астана қаласында. Осы іріктеу қалай өтті? Қанша ару таңдалды? Осы туралы айтып кетсеңіз. Енді жылдағы дәстүр ол. Алдымен Алматы қаласында өткізілді, екі күн Алматыда, екі күн Астанада. Алматы қаласында шамамен 500-ге жуық қыз келді, Астанада 300-ге жуық. Байқаудың талаптарымен жалпы елімізде қыздардың барлығы етене таныс деп ойлаймыз, өйткені енді қанша дегенмен 6-шы рет өткізіліп жатқан байқау. Және Баян Мақсат қызда ол шарттарын о баста қойылған шарттарды одан кейін өзгерткен емес. Сондықтан әдемі қыздар, ақылды қыздар, дарынды қыздар өте көп болды. Тіпті кей кезде таңдау да қиынға түсті, бірақ енді бұл біріншіден сұлулық байқауы болғандықтан ең әдемі, сонымен қатар қазақ тілін өте жақсы меңгерген, бойында дарындылығымен және білімділігі үйлескен аруларымызды таңдап алынды. Өкінішке қарай Қазақстанның үш облысынан бұл жолы қыздар қатыспайды. Ол солтүстік Қазақстан облысы, Қостанай және батыс Қазақстан облысы. Менің білуімше солтүстік Қазақстаннан қыздар өте аз келеді, иә? Иә. Ол облыстың орыс тілді болғандығына байланысты мекен, жоқ әлде Петропавлда туылған қыздардың өмірлік приоритеттері сәл басқашалау болғандықтан ба? Жоқ, солтүстік қыздардың сымбатты емес деп айта алмаймын ғой. Жоқ, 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 әдемі қыз та жоқ. Жоқ, талаптарға сай келмейді дейсіз ғой. Жалпы қатысушылар өте аз. А, қатысушылар өте аз. Иә, егер бір облыстан шамамен мысалы Ақмола облысы, Қарағанды облысы дегеннен әр облыстан 50-60 кейде бір 70-80 қызға дейін қатысатын болса, ол жақтан келетіні бір ары кеткенде 2 қыз, 3 қыз, 4 қыз, 5 қыз. Не себептен деп ойлайсыз? Соны өзімізде осы уақытқа дейін әлі түсіне алмай жүрміз. Ой, сіңде жүрміз. Мүмкін ол тілге шорқақ болғандығынан шығар. Мүмкін олардың, білмеймін, басқа да бір қызығушылықтары бар шығар. Со жағынан кішкене проблеманың барын мойындаймыз. Иә, енді талаптар жаңа атап айттыңыз ғой, бірақ десек те содан бөлек басқа да бір талаптар бар ма? Енді Қазақ аруына қатысқан қыздар білетін шығар. Мен өз басым ол талаптармен таныс емеспін. Неге отыр ойқасында әріптесін? Талаптардың бәріне сайғыз, қасыңызда отыр, қараңызда шығарып ала беріңіз. Біріншіден бой 1.70-тен кем болмау керек. Өйткені сахнада дефиле бар, қыздардың өздерін әдемі көйлектермен жүріп өту, өздерін таныстыру деген сияқты. Сол кезде ол бой әрине өте маңызды рөл атқарады. Екіншіден ол өте сымбатты. Қатты болу керек, әдемі болу керек, шаш ұзын болу керек, қазақ тілін жетік меңгеру керек, артық салмағы болмау керек. Ең басты талап, жалпы Баян Мақсат қызының қоятын бір талабы, ол қыздың бойында қылық болу керек, және өзіне тартатын бір жұмбақ, сондай бір, оны сөзбен айтып та қиын шығар, оны сезіне білу керек. Изюминка дейді орысша, шарымды, харизма деп жатады, сондай нәрсені талап етеді да ол. Қыз бала келе жатқаннан, мысалы, төрешілер отыратын орынға дейін келе жатқан уақытта ол өзін алып жүруі, өзін, мысалы, таныстыруы, өзін деген, мысалы, қыз бала қанша дегенмен ол таңертең ұйқыдан тұрғаннан әлемді көрікті етуге шығады ғой үйінен, сол сияқты айналасын көріктетіп келе жатса, айналасына нұрын шашып көріктетіп келе жатса айналасын, міне ол қыз бірден көзге түседі, бірден есте қалады. Сондай қыздар таңдалып алынды. Түсінікті. Назым, енді алдыңғы жылы 5 жыл деп 5 жылдықты тойладық. Барлық қазақ аруларын шақырып біз жүргіздік. Ал осы жылы 6-шы рет қазақ ару немен ерекшеленеді? Енді қандай да бір артықшылығы бар. Иә, артықшылықтар бола ма? Енді жылдан жылға арта түспесе сапасы кеммейтіні ол анық. Биыл да бірнеше тосын сыйлар көрермендерді де, қатысушыларды да тосын сыйлар күтіп тұрғаны рас. Енді биыл жүргізушілер, былтыр мысалы Қазақ аруының осы уақытқа дейін жеңімпаздар жүргізсе, биыл жүргізушілердің саны аздау болады. Екі қыз, екі жігіт, бірақ олар барлығы жұлдызды жүргізушілер болады. Оны байқау күні көре жатарсыздар өздеріңіз. Әзірге құпия. Әзірге құпия. Сонымен қатар биыл төрешілердің құрамына Баян Мақсат қызы, байқаудың бас продюсері, жастарды көбірек енгізіп жатыр. Өйткені қанша дегенмен конкурста бірінші кезекте мынау заманауи талаптарды алып жүргендіктен, мысалға төрешілердің біреуі қасыңызда отыр. Солай ма? Дәл солай. Қазақ аруы 2016-ны
Өте-өте мүмкін емес жағдай. Тіпті мен, мысалы, ұстан бір екіретте тіпті айтқам, төрешілер ақылда суға кетеді ғой. Жеңін паздарды жалпы анықтауды. Сол кезде бөлмеді деген видео қып түсіріп, жалпы эфирге қосайықшы деген дейткен нағыз реалити шоу, нағыз пікірталас сол жерде өрбейтті. Өйткені әргімге әртүрлі қыздарын айт. Біреуге, мысалы, бірін сөйлегені науы мүмкін, бір төрешіге қыздың билегені, бір төрешіге өзін алып жүргені, мысалы, жымғаны, күлгені, талғам әртүрлі болғандықтан нағыз қызықтың барлығы сол төрешілердің бөлмесінде өтеді. Бірақ жылда қайталанатын бір заңды бар. Ол байқау басталғаннан бастап көзге түсетін шамамен бір 5-6 қыз болады. Фавориттер дейміз ғой. Сол 5-6 қызды содан кейін, төрешілер де бірден байқайды. Білмеймін, ол немен байланысты екені, ол қыздардың өзінің ішкі дүниесіне байланысты ма, жоқ өзінің дисциплина, мысалы, тәртіпке бірден бағынып айтылған талаптарды дұрыс орындай алуына ма. Әйтеуір біздің көзімізге, мысалы, ұйымдастырушылардың көзіне түскен сол бір 5-6 қыз, кейін төрешілердің де көзіне түседі, және жеңімпаз қыз да солардың арасынан іріктеліп анықталып шығады. Бұл бір жылдағы заңдылық. Бұл бір бойдындағы бар қасиет шығар. Іріктеуге келген кезде бірден көзге шоқтай түсіп, сол қызды осы қыз болатын сияқты деп, жалпы әділқазыларды таңдаған кезде сөйтеді ау деп ойлаймын. Ал енді Қазақ аруы 2016 деп жатырмыз ғой. Жалпы осы байқауда қай қалада өтеді? Қазірден бастап мынау аруларға дауыс беру басталды ма? Жоқ әлде соның шарттары қалай? Байқау биыл да Астана қаласында өтеді. Соңғы жылдардың барлығында, елордамызда, өйткені Астана қаласы әкімдігі өте жақсы қолдау көрсетіп, осы сайысты өздерінің бір жылда жоспарланған жобалар ретінде алып жүр. Сондықтан, мысалы, Астана қаласының әкімдігіне үлкен алғыс білдіреміз. Сонымен қатар басты ақпараттық серіктес ол Хабар агенттігі. Осы байқаудың жалпы алғаш жасалған жылдан бастап, жылда көрсетіп, қалың көпшілікке таратып, телевизиялық мысалы жобасын жасап жүрген, қолдайтын, тағы да көмек көрсететін компания пайда болды. Ол Қазына Голд деп аталады. Ұлттық брендтерді насихаттайтын. Биыл де тәж ауысады. Таза алтыннан құйылған тәж жеңімпаз қыздың басына тағылады. 16 наурыз күні Астана қаласында Конгресс Холл сарайында байқау өтеді. Ал оны Қазақстандағы бүкіл тұрғындар 22 наурыз күні кешкі сағат 21:30-да көре алатын болады. Назым, жаңа ғана 6 жыл деп айтып кеттік. Осы 6 жылдың ішінде қандай нәтиже болды? Жалпы Қазақ аруының халыққа, жалпы Қазақ аруы халыққа не берді? Ең бірінші қолдаға көздеген мақсаты ол қазақ қызының заманауи бейнесін қалыптастыру еді. Қазақи образ бен заманауи образдың синтезін жасап шығару осы сайыстың о бастағы мақсаты болған. Бұл байқаудың халықтың көңілінен шыққандығы, халықтың жүрегінен орын тапқандығының бірден бір дәлелі деп есептейміз. Сондықтан енді Алла қаласа, алда да өзінің жалғасын таба берсе екен, алда да осы қалың көпшілікке сұлу да сымбатты, ақылды, парасатты қыздарды таныстыра берсе екен. Керек жобалардың бірі дейсіз ғой. Идеологиялық тұрғыда өте керек жобалардың бірі. Назым, енді жаңа Қазақ аруын тоқтатып, өзіңіздің жеке кәсібіңізге көшейік. Кеш үй алау тобының директоры екеніңіз барлығымызға мәлім. Енді осы қыздармен жұмыс жасау, жалпы қыздардан құралған топпен жұмыс жасауда бір қиыншылықтар бар ма? Жоқ әлде қыздармен жұмыс жасау оңай ма? Сол туралы айтып өтсеңіз. Қыздармен жұмыс жасауда бір аса қиындықтар бар деп ойламаймын, өйткені бастысы ол қатаң тәртіпке бағыну. Баян Сентаеваның өзі қыздарды топқа қабылдаған уақытта, жалпы продюсерлік орталыққа жаңа жобаларды қабылдаған уақытта армияға, әскерге қош келдіңдер деп күтіп алады барлығын. Расында да ол кішігірім әскер, өйткені уақытында дайындықтарға бару, вокалы бар, хореографиясы бар, түсірілім бар, еш жерден кешікпеу, өзін өзі күту, артық салмақ қоспау, дауысын үнемі қалыпта сақтау, бұның бәрі күнделікті еңбекті, күнделікті тынбай ізденісті қажет ететін дүниелер. Сондықтан о бастан келген кезде осы бір тәртіпке үйретіп алса,
одан кейін ешқандай да бір қиындығы жоқ. Бұйырса, жақын уақытта жеке концерт бересіздер, я? Жалпы осы дайындық қалай өтіп жатыр? Көрермендерді қандай тосын сый күтіп тұр? Мамыр айында жоспарлап отыр, енді Алла қаласа нақты күнін әлі де хабарлай жатармыз. Бірнеше тосын сыйлар әрине болады, ол жұлдызды дуэттер. Қыздардың өзі өте қатты дайындық үстінде. Шоу жағынан да бірнеше ойлар бар, костюм жағынан да әдемі болатындай, әрі қызық болатындай. Енді бір жақсы дүниені көрермендерге ұсынамыз деген үлкен үмітіміз бар. Енді түсінікті болды. Кешу жаңа 10 жылдық концертіне дайындалып отыр. Алау тобы, алау тобында қандай жаңалық? Алау тобын енді қалың көпшілік қазіргі таңда өте бір сондай көңілді, динамикалық, билеуге дайын тұратын сияқты тобым. Әндер арқылы танып қалды. Дәл қазіргі таңда кішкене олардың бағытын бұрып, бір лирикалық ән дайындалып жатыр. Қалың көпшілік соның ішінде қыз балалардың жүрегіне бірден жол табатын ән деп сенеміз. Сол жақын арада сол әнді ұсынамыз және оған бейнебаянды түсіріледі. Бәрекелді. Насым, бүгін студиямызға келіп қонақ болғаныңызға үлкен рахмет. Сәттілік тілейміз. Ал енді біздің көрермендерімізге айтар таңғы тілегіңіз, жылы лебізіңіз болса, мархабат. Барлықтарыңызға қайырлы таң. Жалпы әрбір таңда сіздерді төсектен жұлып алатындай керемет стимул, керемет идея, өмірлік бір мақсаттарыңыз болып жатса, сіз шынайы бақытты адамсыз. Сондай арманнан, сондай мақсаттан, сондай идеядан ешқашан арылмаңыздар. Сәттілік пен қуаныш әрдайым серіктеріңіз болсын. Бәрекелді, өте керемет таңғы тілек болды. Мыңда бір алғыс, сізге тек қана табыс тілейміз. Ал біздің бағдарламаны бейнематериал жалғастырады.